әртүрлі жастағы көрермендерге арналған. Тәуелсіздік алғаннан кейін Қазақстан ғылымы, математика, нанотехнология, фитохимия, әсіресе биотехнология сынды ғылым салаларына үлкен сеніммен қадам жасай бастады. Соңғы 10 жылдың ішінде биологияда ашылған жаңалықтар биотехнология ғылымының даму келешегін айқындап, өндірістік мүмкіндігін кеңейтіп, 21-ші ғасырдың биотехнологиясы деген атаумен бір арнаға тоғысты. 21-ші ғасырдың биотехнологиясы деп отырғанымыз ең алдымен ауыл шаруашылығы өндірісінде азық-түлік өнімдерін шығаруда, фармацевтика, энергетика және тағы басқа салаларға зерттеулер жүргізуге, зерттеу объектісінің өнімділігін арттыруға және сол арқылы қомақты пайда табуға мүмкіндік береді. Аталмыш технологияларды қолданысқа енгізу арқылы қазақстандықтардың өмір сүру сапасын арттыруға және еліміздің әлемдік аренадағы бәсекеге қабілеттілігін салмақтандыруға жол ашылады. Сондықтан біз бүгін Астанадағы ұлттық биотехнология орталығын үлгі ете отырып, қазақстандық ғылымның игі жетістіктерін сөз етпекпіз. Елімізде биотехнология орталығының екі қалада бөлімшесі бар. Оның біріншісі Степногорскта, екіншісі дәл қазір біз тұрған Астана қаласында. Ғалымдардың пікірінше, елбасы жыл сайынғы жолдауында айтатын 4-ші өндірістік революцияны биотехнологиясыз елестету мүмкін емес. Осы жерге арнайы ат басын бұрып, хабар арнауымыздың негізгі себептерінің бірі де осы еді. Ғылыми зерттеу кешенінің ғимараты зертханалық үй-жайларды жобалауға маманданған әлемге әйгілі компаниялардың жобасы бойынша салынған. Жалпы көлемі 29 мың шаршы метрлік орталық өзара жылы өтпелермен жалғасқан 5 ғимараттан тұрады. Осы көлемнің 10 мың шаршы метрі зертханаларға тиесілі. Сонымен бірге ғалымдар үшін аумағы 6 мың шаршы метрлік жатақхана салынған. Ұлттық биотехнология орталығы 2005 жылы осы мындай түрінде ашылған болатын. Бас кезінде біздің ұлттық биотехнология орталығында бірнеше институт болатын. Оны атап айтсақ, биологиялық қауіпсіздік проблемалар ғылыми зерттеу институты, өте ірі институт, солар болатын құрамында. Сосын Алматы қаласында биология және өсімдіктердің биология және биотехнология институты. Сосын біздің осы ұлттық биотехнология орталығы осындай, сосын республикалық микроағзалар республикалық коллекциясы жататын, 4 мекеме жататын. Аталмыш кешен барлық ғылыми экологиялық халықаралық стандарттарға, соның ішінде қоршаған ортаның экологиялық және биологиялық қауіпсіздігі үшін зерттеу жүргізуге мүдделі ететін BSL-2 стандарттарына сай жобаланған. Әрине, осы уақытқа дейін жеткен жетістік, асқан асу, еңсерген белес аз емес. Енді жетістіктер туралы айта кетсек, социалды және өте маңызды ауруларды тез арада анықтап, алдын ала анықтап, оны тиімді емдеу және алдын алу шараларын әзірлеу үшін қазір геномдық биотехнология деген үлкен дамып келе жатқан дүние жүзінде сала бар. Сол геномдық технологияларды қазір біз игеріп, қазір жақсы-жақсы нәтижелеріміз бар. Екінші сала ауыл шаруашылығына қажет технологиялар. Біріншіден біз ауыл шаруашылығына қажетті жаңа өсімдіктердің жаңа түрлерін және сорттарын біз осында әзірлеп ғылыми жұмыстар арқылы содан шығарудамыз. Ақырғы 7-8 жылда біз тек қана бидайдың 5 жаңа сортын осы жерде шығардық. Тамақ өнеркәсібі және мал шаруашылығына арналған азықтық қоспалар. Олардың біз 4-5-ін қазір Степногор қаласында осында әзірлеп, олар мемлекеттік тіркеуден өтіп, шаруашылықтарда барлық сынақтардан өтіп, қазір қолданысқа енгізілді. Енді келесі қоршаған ортаны қорғау мәселесі.
Мысалы, біз Қазақстанның батыс аумағында мұнай мен ластанған топырақты және суды қайтадан қалпына келтіру үшін технология мен және биопрепараттар әзірдедік. Қазірдің өзінде бізде қазір 4 биопрепаратымыз бар. Осындай біраз салада біз қызмет жасаймыз. Әлемдегі ең үздік инновациялық технологияларды төрінде түйістірген Халықаралық Экспо 2017 көрмесіне бірнеше отандық ғылыми жетістіктері ұсынылғанын жақсы білеміз. Солардың бесеуінің авторы осы ұлттық биотехнология орталығы. Аға, толығырақ айтып берсеңіз. Оның бірі тоқталып айта кетсек, медицинаға арналған биоклей. Оның негізгі идеясы теңіздерде, мұхиттарда тіршілік жасайтын медиа деген моллюска клейінің жабысқа клейі болады, табиғатта бар. Соның біз биотехнологиялық әдістер арқылы сол клейді лабораторияға жағдайда алып, соның қасиетін аздап өзгерттікті осы технологияны біз әзірледік. Оның қасиеттері біріншіден ол биологиялық тиімділігі өте жоғары, медицинада қолдануға болады, зиянсыз. Екіншіден оның жабысқақты қасиеті қазіргі қолданып жүрген медицинада қолданылатын фибринді клей деген болады, одан қасиеті өте жоғары. Үшінші бағасы, мысалы, қазір қолданылатын шетелде шығарылатын селтак деген клейдің бағасы 1 грамы $1000. Біздің шығарылатын клейдің өзінің бағасы $10 аспайды. Өйткені біз қазіргі биотехнология әдісі арқылы бұл клей болады. Екінші жоба органикалық қалдықтарды қолдана отырып, электроэнергияны түзетін микроорганизмдердің коллекциясын жасып, біз Астана су арнасы осы құбырында осында жұмыстар жасап, қазір енді ғылыми жұмыстар жалғасуда. Бұл енді технология қазір жалғасуда. Үшіншісі, қаланы гүлдендіруге және арналған биотехнологиялар. Оны тез арада неше түрлі өсімдіктердің оның арасында қызыл кітапқа енген өсімдіктерді тез арада өсіріп, оның өсімділерін алу үшін біз осы биотехнология әдіс қолдандықты. Қазір қалада Астана Зеленстрой, сосын Астана орманы осы мекемелермен бірлесіп, осы жобаны іске асырып, оны қазір іске асырылып отқан жұмыстардың бірі. Және төртінші жоба, алтын, уран, мыс, тағы басқа металдарды қайтадан өндіру үшін, оның тиімділігін, өндіру тиімділігін жоғарылату үшін биотехнологияға әдіс әзірледік. Бесінші жоба, ол биоцементация дейді. Яғни біз микроорганизмдер арқылы шөл даладағы жылжымалы құмды тоқтату үшін технология әзірледік. Ол тек қана ол қолдану аясы одан да кен. Мысалы, құрылыстарда бетонның жарық жерлерін қайтадан қалпына келтіру үшін осы технологияны қолдануға болады. Астанадағы ұлттық биотехнология орталығында 13 зертхана бар. Барлық зертханалар цитологиялық, генетикалық, микробиологиялық, физика-химиялық зерттеу жүргізу үшін қазіргі заманғы жоғары технологиялық құралдармен жабдықталған. Солардың бірі екі түрлі бағытта зерттеу жүргізетін өсімдіктердің генетикалық инженериясы зертханасы. Біздің зертханада соңғы жылдары мақта өсімдігі инвитро жағдайында зерттеліп, осы мақта өсімдігінің жалпы әсері бар гербицидке төзімді түрлері алынды. Бұл не үшін керек деген сұрақ туады. Сол арқылы фермерлер өздерінің егістік алқаптарын кеңейтіп, көп жоғарғы өнімді өсімдік алып, жетістіктерге жетеді. Ұлттық биотехнология орталығы ойлап тауып, еліміз нарыққа шығарып отырған ғылыми өндірістердің бірі құс жеміне қосылатын фитазатты қоспа. Өндірістік технология құс бойындағы фосфордың тез ыдырауына мүмкіндік беріп, нәтижесінде құстар жылдам күй алады. Осы уақытқа дейін мұндай өнімді Қазақстан, Қытай, Мексика және Европа елдерінен алдырып отырған.
Қазақстан Республикасының ауыл шаруашылығы, атап айтқанда құс шаруашылығында өзекті мәселелердің бірі осы азықтың өнімділігін жоғарылату. Өздеріңіз білетіндей, құстарға берілетін азық көбіне осы көп құрамды болып келеді. Сол көп құрамды қосылыстар көбіне шетелден әкелінеді. Осы жайтты ескере отырып, біз Қазақстан Республикасы үшін осы азықты шетелден әкелмей, өз елімізде, өз орталығымызда ғылыми жасауды ұйғардық. Ұлттық биотехнология орталығы жасушалы бағаналы зертханасы жетістігінің бірі Вячеслав Огай ойлап тапқан адамның тізе және жамбас буындарындағы остеохондральды кемістіктерді қалпына келтіруге арналған гидрогель. Өнертабыс ортопедия мен травматологияда шеміршек және сүйек тіндерін эндопротездермен қатар емдей алады. Айта кетерлігі, гидрогель тек қана табиғи компоненттерден тұрады. Яғни біз білеміз, әдетте егер де артроздар, олар буынның істен шығып, адамның жүріс тұрысына қиындық тудырады. Ал біздің биопрепаратымыз ол шеміршекті де тізе буынындағы, немесе жамбас буынындағы. Сонымен қоса сүйек ұлпасын да қалпына келтіреді, және толық эндопротездаудан бас тартуға мүмкіншілік береді. Және осы биопрепаратымыз қазіргі уақытта ары қарай клиникалық сыналудан өткізілу жоспарланған. Ұлттық биотехнология орталығының 170-ден астам қызметкері алыс жақын шетелдердің үздік ғылыми орталықтарында тағылымдамадан өткен. Орталықтың тағы бір басты міндеттерінің бірі осы саланы мол табысты бизнес көзіне айналдыру. Ғылымның нәтижесін коммерциаландыру ол да үлкен жұмыс. Біздің елімізде 2015 жылы осы ғылымның нәтижесін коммерциаландыру жөнінде заң жобасы қабылданған болатын. Сол заң жобасын қабылданғаннан кейін қазір ғылымды ары қарай дамытып коммерциаландыру жолдары жақсы ықпал жасалынды. Соның нәтижесінде біздің ұлттық биотехнология орталығында біраз жұмыстар атқарылып жатыр. Мысалы, біз коммерциаландыру жолын тездету үшін 2016 жылы біз ғылым қоры қаржыландыратын бір жобаны инновациялық грантты жеңіп алып, қазір мысалы азықтық қоспа фитаза дегенде құс фабрикаларына қолданылатын соны жеңіп алып, қазір іске асырылып отыр. Енді аға, осы коммерциаландыру деген процесс өте күрделі процесс. Сол сатылар бар ма, қандай да? Әрине, коммерциаландыру деген өте күрделі процесс. Бұл мысалы айтсақ, ол бірінші сатысы ғылыми тұрғыда оны әзірлеу. Бірінші мысалы әдіс болсын, әрбір өнім болсын, оны бірінші сатысы оны әзірлеу. Екінші сатысы ол ған патент алу. Яғни оның қорғап алу керек. Дұрыс. Үшінші сатысы оның өндірістік жағдайда, тәжірибеде оны сынақтан өткізу керек. Яғни өндірістік жағдайда ол іске аса ма, аспай ма, ол екіталай. Төртінші сатысы маркетинг өткізу. Маркетинг ол қаншама, ол мысалы қолданысқа қажет зат, не технология. А бесінші сатысы соны өндіріп инфрақұрылымды құру керек, оған құрал жабдықтар алу керек те, сол өнімді технологияны шығару керек. Содан кейін одан пайда табу керек. Ол бесінші сатысы. Былай қарасаңыз, коммерциаландыру деген өте күрделі бұл процесс. Оны іске асыру үшін біріншіден инфрақұрылым керек, құрал жабдықтар керек, екіншіден мамандар әр сатысында маман керек. 90 сөздің тобықтай түйіні ұлттық биотехнология орталығы молекулярлық биология, генетика, биохимия, микробиология, вирусология, иммунология және фармакология саласындағы 313 жоғары білікті маманның, оның ішінде 7 ғылым докторының, 34 ғылым кандидатының, 7 PhD докторының, Америка, Ұлыбритания, Франция, Чехия университеттерін бітірген болашақ бағдарламасының 10 түлегінің басын біріктіріп, Қазақстан ғылымы атты шаңырақтың бір уығын қадасып, айрандай ұйып отырған орталық.